мама от меня довел до этой инвалидной коляски, блядь, еще раз говорю, у меня еще и ребенок инвалид по вашей причине и не может не вылечиться только из-за того, что у нас бездарная медицина. Бездарная медицина! Коррупция! Министерство везде коррупция! Что вы здесь правоохранительные органы стоите? Сажать нужно всех! Шектеулі ерекше адамдар, барлық мүгедектігі бар адамдар деген қазір, білесіз ба? Не пособиесі жетіспейді, не дәр-дәрмек жетіспейді, не үйі жоқ, не күйі жоқ, жағдайы жоқ. Мына кісілер міне, жағдайы жоқ. Квартирасында төлей ма? Дәр-дәрмегін ала ма? Әлде платный анализдеріне бара ма? Әлде платный тісемдете ма? Қараңызшы мына кісінің тісі міне, неше жыл болды тісіне бара алмай жүргеніне. Бұл ақша төлей ма? Бірінші топтағы мүгедек 89 мыңға қалай өмір сүреді деп ойлайсыз, а? Мәселен үй мәселесімен біз министерство здравоохранения сапасы төмен медицинаның да, білесіз ба? Медицина сапасы төмен, дәрі-дәрмектер, емделу жағы, бәрі деген түсіп тұр ғой, бәрі түсіп тұр. Қандай көмек көрсетіп жатыр? Основной диагнозге ғана дәрі береді, басқа сопутствующий ілеспе, басқа диагноз бар адамдарға ешқандай тегін дәрі-дәрмектер берілмейді. Иә, Бекмұржаев қабылдамайды. Бұл не деген сұмдық онда? Онда кетсін да местный исполнительный орган вообще құртып жіберсін, керек емес бізге. Онда тікелей министрлер жұмыс жасасын, онда қызмет жасасын. Мүгедектігі бар адамдарға аптекадан 50%-ға дәрі-дәрмектерді онда жеңілдік қылсын онда.